бұл қайдан келген қағаз деді перзентхана берген бір жапырақ куәлікті бес төңкеріп он айналдырып барып қайтадан екеуінің алдына тастап қайданы қалай перзентханадан мына нарында деді тұтығып әрең сөз тапқан бол. нарынды да перзентхананы да көріп тұрмын қалай қайтып алдыңдар деймін қалай айболдың демі бітіп қалды Сынды бала ғана сабырдан айрылмапты қағаз дұрыс па деді салмақты байыпты әуезбен дұрыс бала бар ма бар міне емшегім осы кезде әлдене сұмдықты сезгендей қыңқылдай бастаған сәбиінің аузына салды омырауын айғара ашып бала борпылдатып еме бастаған міне деді сынды бала енді даусы дірілдеп ыза мен қорлықтан жарыла жаздап әлде қалған киімімді ашып домбыққан пұшпағымды көрсетуім керек пе сәния отырған креслосында шалқая керілді. менімен салғыласып қайтесің деді кекете күліп керек десең мен тиесілі орындарға хабарлап заңсыз қағаздың қайдан қалай шыққанын оп оңай анықтата алам қылмыс енді екеуі бірдей жер болып еді шошына әрі таңырқай қараған сәния даусын шығара тамағынан күлді сонда ғана аңдады бірге өскен баяғыдай көретін кәрі қыздары бір кездегі кербес сұлу сәне тозған бар нәрі қайтып бет аузы қатып семіп көңгі айналған пырқтың жуан ортасына келген кексе әлмес джима қорықпаңдар деді содан соң мүләйімси жымиып стол басына қайтадан еміне түсіп тек біліп қойыңдар енді қайттік бірге өскен замандас едің деді айбол қалтырап жалбаруға жақын дауспен. айттым мен сендерді көрсетпеймін деді сәния мерейі үстем қалыпта және ауылдас екен көз көрген екен деп қылмысты заңсыз іске тағы бара алмаймын қандай заңсыздық қандай қылмыс деді әлі де мойымаған әрі өз құлағына өзі сенбеген сынды бала қылмыстың жайы өздеріне мағлұм деді сәния ал заңсыздық метіркені бала туған жерден алу керек нарыннан бұлғыртауда туған жоқ қой бұл бала кімнен туса да қалай туып кімге жазылса да нарынға барыңыздар менің айтар ақылым осы сендерге жаным ашығаннан бүйтіп жаны ашығаны құрысын екеуі таяқ жеген иттей болып үйге қайтты жүректерінің басына тас байланған осындайда мейірімсіз адамдар болады екен жарар бер алмайды соншама шұбыртпай бірден айтуға болмады ма орынсыз қорлық шарасыз ыза көңілге қауіп қатер ұялатқан бірақ баяғыдай қамыққан жоқ қатуланып алып еді таңды ұйқысыз атырды айбол қажетті бар құжатын дайындап сол күні ертемен аллаға сийынып нарынға аттанды Закс бөліміндегі әдемі жас келіншек жалғыз айтқан ескертпе емес үлкен аға оншақты күн өтіп кетіпті шілде қана той томалақтан қол босамаған қой деді арғы жағы белгілі айбол жаңа ғана универмактан үлкен қорапты қымбат шоколад алған міне тойдың сарықты деп алдына қойды қалжыңдаймын аға деді келіншек нешінші балаңыз еді е құдайдың бергені де қазақ бала санамайды ғой деді бұл да әзілге сүйеп сонымен бар шаруа бітті айбол баланың метркесін ала сала заңды куәлікке орай заңды құжатын толтырып берген мейірбан әйелге рахметін айтып тезінен жылса шығып бөтеңдей жөнелді екі үш өтіп оңды солды жүріп әжептәуір ұзағанша қойыннан ақтарылған қуанышқа әрең ие болды алақандай қағаздан кеудесіне шым шым тараған жылуды анық сезініп келеді ақыры оңаша бір айналмада тоқтады әдемі көк жасыл қатырма қағаз сыртында туу туралы куәлік деп жазылған іші ішінде міне екеуінің сынды бала екеуінің бар бақыт бар байлығы тұр кішкентай айсын әкесі айбол шешесі сынды бала өзі иә осы екеуінің атында айсын айболы. енді кімнің таласы бар кімнің күмәні бар өздеріне ғана тиесілі сынды бала қандай күйде отыр екен жолда тағы бір қонып жетті ақыры үйіне міне шын бақыт балалы базарлы дарқан өмір басталды әйтсе де көңіл түкпіріндегі түйткіл кездейсоқ қатер күткен белгісіз дірілден арыла алмап еді әйтеуір айсынның ойында ештеңе жоқ бұлар да жақсылықтан игіліктен бөтен ештеңе ойламауға тырысты келесі көктемде он айлық айсын қалтақтап қаз басты жас шыға тай жүре бастады балпанақтай аппақ ол. сынды баланың өзінен алмайды. әрине әкесіне де тартқан қабағы маңдайы мен иегі өзі қорбиған денесіне қарамай тым қағылес еркелігі басынан асады құртақандай бола тұрып мақылды. Мұрның қайда десе танауын тыржитады құлағын қайда десе қолымен қағады әкесі мен шешесі мектептегі оқу жылы бітсімен өздері де аяқ баспаған алматыны баламызға көрсетеміз қыдырып бой жазып қайтамыз деп кәсіподақ жолдамасымен астана төңірегіндегі әлдебір демалыс жайына аттанды негізгі мақсат жаңа қоныс қарастыру еді өздеріне ғана тән ешкіммен талассыз баланы қайткенде де бар ғұмырлары көз алдарында тұрған ауылдан алысырақ әкету қажет деп тапқан иә сәт құдай бір берсе құлай береді деген ғой мәселенің түйіні тіпті оңай шешілді тау аңғарындағы жұпына демалыс жайында осы алматыға жақын төңіректегі бір мектептің директормен көршілес қана емес дастарқандас шығып еді биыл дүниеден өткен бір үлкен кісінің орнына физика математика мұғалімі керек екен тек қаладан тым емес ал аудан орталығына тіпті тақау болғанымен тау қойнауындағы жазда жақсы бірақ қыста қатынасы қиын әр шағын ауыл сегіз жылдық мектеп тіпті тамаша келісті демалыстан соң бірге барды құралпас қамқоршысының үйінде қонақта болды қазір жұрт ауылдан безіп жаппай қалаға беттеген заман совхоз есебіндегі осы тақауда ғана босаған қора жайы бар төрт бөлмелі бір үйді еншілед тіпті көшіп келгенде қаңырап тұрмасын деп бірер жеті бөгеліп аз маз қаржы шығарып есік терезесін бүтіндеп мұнтаздай қылып сылап адам тұрарлық кейіпке келтірді туған ауылға шұғыл барып жедел көшкен дүние мүлік деген не ағаш аяқ темір терсек дегендей алып жүрудің өзі бейнет мүкәмал атаулыны ағайын туғанға үлестіріп берді қолға ілінгені шамалы осыдан екі үш жыл бұрын ғана ел аралаған қапқаздық саудагерлерден үш бағасына алған қабырғадан түсіп айсын еңбектейтін алған. Шылдырмағы бар машинасы тапанша мылтығы бар тағы басқасы тура бір шабадан болды содан соң банктегі екеуі де табыс тапқан тым құрса сейіл серуенге жұмсамаған шығыны кем соңғы 15 жылда жинақталған мол ақшаны түп қопарып түгелімен алды Бір жола кеткені аң болған ағайындарға алматының өзінде тұрамыз қазір бар тетік орысқа қараған заман мына баламыз соның тіліне жетігіп ерекше оқуға түсіп ешқандай кемшілік көрмей қатарға қосылу үшін кетіп барамыз дескен бір жасқа енді ғана толған бала негізгі себеп іште тұнған айтып айғақтамай түсіністі жұрт қайтсын енді байғұстар дескен ағайынның баласын бауырына салмаған кім бар тіпті баяғыда аталары да қалмақтан да келіпті бірақ кім аттандап көзге шұқушы еді аңдаусызда немесе қасақана айтып қалған кісінің өзі ұятты болатын қазір заман басқа адам бұзылған үлкендер үндемесе де ендігі ойын баласы күндердің күнінде бетке басуы мүмкін сен сондайсың деп тілектес абысындар көздеріне жасалған. ал пәледен тыс бейсауат ағайын е жөн мұнда таза қазақ ортасы бізден жақсы бітірген балалардың өзі орыс тіліне кемдігінен зоотехник пен мұғалімнен басқа оқуға жарамай жүр балаларын қалада оқытса өздері де от жаққан су тасыған бейнеттен құтылады дескен екеуі жаңа қонысында да отын жағып суын таси берді бірақ тұрмыстары ғана емес көңіл күйлері де тым жақсы айбол беделді мұғалім алсынды бала мұнда да жеңіл жұмыс табылатын еді ұлғайғанда көрген жалғыз ұлымен отыр бөтендігін ешкім білген де аңдаған да жоқ ерке болғанда өз кеше. шешесінен айналып шықпайды Арда құлындай мамасын алты жасқа дейін емді тіпті ес білгеннің өзінде есік алдында басқа балалармен ойнап жүреді кенет есіне түсіп үйге жүгіреді келе сала анасының омырауына жармасады борпылдата сорып маңдайынан шыпшыптер шығып шөлін қандырған соң қайтадан ойынға кіріседі іс мәнісін аңдаған ересектеу балалардың мазағында елемейді ақыры мектепке дайындық класына барарда енді үлкен болдым деп өзі қойды әкесі күткендей емес оқуға оңша болмай шықты түрлі түсті қарындашпен әрқилы сурет салғанды жақсы көруші еді онысы ермек екен оқуға мүлде құлқы жо ұғымсыз деуге ауыз бармайды мүлде ындасыз алғашқы күннен бастап әкесі ғана емес шешесі де арнайы сабақ өткізеді бәрібір қонбайды дайындық кезеңінде онға дейінгі санды әрең жаттап небәрі бес алтақ ақ әріп танып сол қалпы шықты бірінші кластың жылы ортасында қарптердің көбін танығандай еді буынға бөліп сөз құрап үйрене алмай қойды не керек мұғалім әкесі де сауатты шешесі де қиналды уайымдады тіпті соншама топас па ақыл зердесінде кемшілік бар ма деп қайғыға Не ұғындыра алмайды не ұрса алмайды ақыры түңіліп қамығып оқудың бір жөні табылар оқымаса да аман болсын деп шаршап шалдығып тоқтаған міне дәл осы кезде жақын көрші үш үйден кейін тұратын екі жас үлкен асқан деген бала ойын арасында қызық суреттер көруге келіп еді бұлар баласына арнап сатып алып қабырғаға бекітілген төрт бес сөрені түгел толтырып қойған кішкентайларға арналған ертегісі әңгімесі өлең тақпағы бар әрқилы бояу суретті қаншама кітап аю мен қасқыр түлкі мен жолбарыс қас пен тырна аң мен құстың неше атасы ақтарыстап отырған ақыры өзі оқыды асқан суреттерді көрсетіп мысалын айтып содан соң қызық көріп айсынға ежіктеткен кенет әлде әке шешесінің жыл бойғы реніші көңілде тұрма, ма әлде тетелес баланың сабақ үйрету тәсілі тұмды ма кенет тіл бітіп оқып кеткен Әрке әріп қосып буыннан сөз құрап кәдімгідей зуылдап кеткені шамалы бірақ жазудан жаңылмайды Бұл енді тығырықтан шығып алға жылжыды ақыры қар кетіп жаз жақындаған көктемгі тыныс қарсаңында басқа балалар жыл ортасында бітірген әліппені түгесті соған керісінше бұлар мән бермепті есепке тәуір екен қосу алу тақ тақ екінші класста қатарға ілінді ең соңында болса да үлгерімі анық рас қызметтес әрі сыйла ағаның баласы деп мұғалімдері көтермелеп қояды әйтеуір алғашқы жылғы кейіс жоқ сол қалпында бастауышты тәмамдап төртіншіге өткен бұл кезде әке шешесінің де қолы ұзар бет. жұдырықтай айсын шаруаға сондай ыңғайлы айтқанға қарамай отын жарады су әкеледі қорақ қопсыны түгендейді ауылда тұрған соң әрине аз ғана мал бар жазғы сауынға қысқы соғымға дегендей бәрінің шөбін салатын астын тазартатын айсын шаруа қорған емес әке шешесіне қамқорлығы да өзгеше болып шықты ал оқу баяғы бір қалыпта яғни үлгермелі жағдайда ғана кейде тіпті әкесінің сырттай болса да жебеуімен кластан әрең көшіреді сөйтіп жүріп сегізіншіні бітірді айбол мен сынды бала он жылдық жайын ойлап енді төменгі үлкен ауылға көшеміз бе әлде ол тараптағы қаншама жыл бойғы таныс біз болып қалған ағайындардың бірінің үйіне тұрғызамыз ба еркін ерке өскен баламыздың жағдайы нешік болады деп қам ойлап кәдімгідей уайымдай бастаған енді оқымаймын деді айсын төбеден ұрғандай екеуі бірдей отырып қалған неге деді әкесі даусы әрең шығып оны шыны бітіресің содан соң университетке түсесің бітірмеймін түспеймін деді айсын менің миым сабақ алмайды одан да жұмыс деп сендерді асыраймын бұл соңғы сөз үлкен қуаныш еді алайда әуелгі сөз әжептәуір қайғы құдайдан тілеп алған жалғыз бала әке шешеге қамқорлығы жөн бірақ оқусыз мамандықсыз қалай адам болмақ ұзын ағашта кәсіптік техникалық училище бар деді анау асқан мектепте жақсы оқса да бітіруге жағдайы келмей сонда түскен қазір ауылда трактор айдап жүр жалғыз шешесін бағып әрі механик шопырлықты да үйреніп алыпты сол училищеде оқимын нақты қажетті мамандық алам содан соң маған машина әперіңдер он сегіз жасқа толғанда өз машинама үйреніп алған соң шопыр болам ұзақ жолда жүк таситын қала аралық автобус айдайтын алматыдан басқа да қалаларды көргім келеді фрунзе ташкент содан соң москва ленинград мүмкін елге де шығармын сондай да шопырлар бар дейді бірақ әуелі тракторшы механик айтқанын жасады жатақханада тұрған екі жыл емес бір жылда емес бір ғана қыс төрт бес ай соның өзі төрт бес жылдай көрінген екеуі жиырма шақырым жердегі үлкен ауылға жексенбі сайын барады кейде апта ортасында сынды баланың өзі Айбол мектебінен шығалмаса жалғыз кетіп қалады сақтаған тәтті тамағын қажетті деген керек жарағын алып ең бастысы баласын бауырына қысып мауқын басып қайтады ақыры қар сөгіле училищеден де жеріді трактор жүргізуді үйрендім тіпті ұсақ түйек кінәратын да жөндей алам міндетті оқудың керегі жоқ деген онсыз да жұмыс табады екен көктемде совхозда жер жыртты егін салу науқанына жегілді ауылда жұмыс күші қашанда жеткіліксіз ал мектеп міндетті оқу жыл басында кәсіптік училищеге кетті деген есеп бар енді ешкім қузамайды сөйтіп қаршадай айсын 16 жасынан бастап сол кездегі баспасөз ақпарат тілімен айтқанда елімізде азық түлік молшылығын жасау кемелденген социализмнің бері қабырғасын көтеру жолындағы қызу еңбекке араласты зейнеті яғни табысы да әке шешеге керегі табыс емес басының саулығы бала бұлар ойлағандай тіпті де қиналып жүрген жоқ қайта балтыр да бас ауыртпайтын қарапайым қол жұмысынан соншама қанағат табатындай 18-ге толғанда үш ай оқып шопырлық куәлік алған әке шешесі тірнектеп жинап өзі алғаш айтқаннан бергі төрт жыл бойы кезекте тұрып еңбегі сіңген қарт мұғалім ретінде тиесілі жерлерге барып әйтіп бүйтіп әрең дегенде алып берген өз машинасы бар қып қызыл жигули күнделікті шаруаға салмады ара тұра әке шешесін серуендетіп ұзын ағашқа одан да әрі алматыға апарып қайтады рулін ұстаған негізгі және күнделікті жұмыс машинасы дәу самосвал совхоздың құрылыс шаруашылығы тас топырақ тасиды арасында үйгі көмір ағаш әкеп тастайды не керек айбол мен сынды баланың ең бақытты күндері екен қызығы бар қорғаны бар қамқор ғана емес асыраушы рас өздері де құралақан емес бұл кезде айбол қырық бірдеңе жыл қызметтен соң жасы толып заңды еңбек демалысына шыққан бұрынғы еңбек стажы отыз жылға тақау енді ақырында мектепке түнгі күзетші болып тіркелген бірер жылдан соң сынды бала да аз ғана зейнетақыға ілініп еді екеуінің айлық қаржысы әдепкі тіршілікке жетіп жатыр енді айсынның мол табысынан соң бай болмаса да бұрынғыдай басшылықта тұрып жатты міне дәл осы кезде дүние теріс төңкерілген басы қызық еді көңілге сөз жүзінде аяғы кейіске ұласты тұрмыстағы іс жүзіндегі астананың дәл іргесі болса да тұйық қойнаудағы бейбіт ауылға әуелгі жел сөздің жаңғырығы ғана жеткен кейінгі нақты қақ төбеден қара бұлттай басты мың батпан салмағы көз алдың көрінбес түнегімен әуелі қолдағы ақша құнсызданған айбол мен Сынды баланың айлық зейнетақысы енді апталықта емес үш төрт күндік шай суанға жетпейтін болды одан соң бар ақшаның өзіне ала алмайтын тауар атаулы түгел құрыған шай жоқ қант жоқ ұн жоқ түк жоқ ең аяғы кір жуатын қара сабынға шейін сап болды бәрі қосылып бір пәлекет болып жабысты жоқшылық таршылық деп аталатын уақытша өтпелі қиындық деп жатқан жоғарыдан шыққан лебіз жалпы жұрт қарапайым бұқара үшін ал билеушілер арғыны білмейді тақау төңірек осы шағын ауылдың өзін ұстап отырған әкім басшы атаулы қарық болды бұрын мемлекетке тиесілі сонымен қатар жалпы жұртқа ортақ саналған қайткенде де халық тіршілік талғажауын тауып отырған барлық байлық солардың жеке дара иелігіне көшті мейлі әуелден қызығын көріп келе жатқан қауым бірақ бұрын қалған жұртқа да бірдеңе тиюші еді ғой тегін емес атаулы еңбегі жасаған жұмысына орай енді еңбек зая жұмыс төлемсіз мүлде керексіз ең аяғы тас тасыған шопырға дейін машинасы совхоз басшыларының бірінің үлесіне қосылды ал шопырдың өзі далада қалған енді құр қара жұмыстың өзі табылмайды бірақ біздің айсынның әкесі әперген меншік машинасы бар еді ғой жап жаңа жүйрік жигули сол өз машинасының құлағына отырды отырғанда бұрынғыдай сейіл серуен емес жұмыс табыс үшін қайыңды түбек пен ұзын ағаш аралығында қатынай бастады бұл екі ортаға анау бір заман оңдалған жылдарда иенсіз бұмайректі. тіпті тәулігіне екі рет рейсті автобус жүретін қазір автобус тоқталды кейінгі топалаң алды және талапай бөлістен соңғы үш төрт жылда қараусыз қалған жолда да шұрық шұрық опа тесік бірақ аңдап айналып ептеп жүруге жарап жатыр сол жолда кісі алады танитын білетін тіпті көрші қолаң жұрт бұрын қатынас бар кездің өзінде жөнеке кездессе мінгестіре кететін әрине тегін енді тек қана ақшаға бес он тиын болса да жаңа заман ежелден ағайыншылығы мол жұрттың арасына сылдыр теңге салыпты ұзын ағаштан ара алматы бұл екі ортаның қатынасы да қарымтасы да тәуір барарда ауылдағы аялдамадан тайтарда, қаладағы автовокзалдан кісі жинайсың әйтеуір машинаның майын айырып тұм құрса екі үш күндік нанның пұлын табасың айсын таң атқаннан кеш батқанша өстіп тейін сауып әке шешесін тарықтырмай өзі де мен еңсесі түспей күнделікті тіршілік амалына машыға бастады керек кесеңіз, үйреніп қалыптасып алды тек шарасыз әке шешеде ғана маза жоқ кеткенде аллаға аманат айтып шығарып салат, келерде үй алдынан тіпті ауыл сыртынан тосып алады бірде кешіне кері оралмады түн түсті таңғы ауды күн шықты екеуі көз ілген жоқ әйтеуір құр ғана қалған шықпаған жан сол кемтік жанның өзі табаннан өтіп бақайдың ұшына жеткендей күдер үзбейді пәлеге сенбейді әйтсе де сағат минут өткен сайын жарық дүние қараңғы тұманға бейімделе берген ақыры сәске түсте жарқ етіп жетіп келгенде екеуі бірдей еңіреп қоя берген немене соншама деді айсым бір күліп бір қызарып біліп ем сендерді өзімнің де жайым болмады сендерді ойлап бішкекке жол аштым кешке шығып түнді жетіп таң ата тағы кісі алып бұрын кіріге алмай жүр едім қолында ұстап отырған жігіттермен тіл табыстық енді үнемі түнделетіп жүрем үйреніңдер шалбарының артқы қалтасынан бүктемелі әмиянын алды да бір осы ақша шығарып шешесінің қолына ұстатты іркілмей жарата бер ендігі ақша тәуірек болады деген ақшасы тәуір бірақ жұмысы да тым ауырлап кеткендей табысының белгілі бір бөлігін жол ұстаған яғни мұндағы сондағы жүлік деуге қарақшы деуге ауыз бармайды олардан да мықты жасырын жабық емес ашық жүретін қажетін алым салық ретінде алатын кетер деген жпты сондай өздігінен билік орнатқан бұзықтарға береді екен ол да ештең емес бар жүрісі жұмыстың кезегімен реті яғни табыстың ғана емес тіршіліктің бар тізгіні де солардың қолында сияқты әйткенмен айсын бірер жылдай осы ортада жақсы жұмыс жасады ақыры сіңісе алмады сірә бермегі көп әрі тым мазасыз өзі кеткен кеткенде басқа бір кәсіп тауып көке апа сендер қарсы болмасаңдар мен машинаны сатам деді бір күні. біраздан бері ойланып шешіне алмай жүр едім енді асқанның тобына қосылам сөз мәнісін бажайлап түсіндірген асқан бұлардың өздері де біледі осы ауылдың баласы өзін өзі жеткізген ер көңілді пысық жігіт айсыннан екі шақ жас үлкен ос асқан әр тараптан қосылған тағы бес алты жігіт германияға жол ашыпты ол жақта арзан азды көпті ұсталған бірақ әбден жарамды бұл жақта таңсық ә, қымбат иномарка машиналар әкеледі айтарлықтай кілтипаны жоқ соңғы жылдардағы саяси кеңшілік нәтижесінде осы төңіректен алыстағы тарихи отанына оралған бұрыннан таныс неміс ағайындар бар осылар арқылы жалғасқан тағы бір кісілер арнайы шақырту жібереді ұшақпен барамыз қажетті машиналарды таңдап сатып әпереді азғаны үстемесімен енді сол өзіміз иеленген көлікке мініп жер бетімен қайтамыз польша беларуссия россия қазақстан жетекшіміз асқанның өзі былтыр күзде бастаған екен көктемнен бері үш рет барып қайтыпты әкелген автомобильдерін әлденеше бағасына сатқан әрқайсысы үш төрт мың доллардан жолын ондағы төлем мұндағы кеден аралықтағы басқа да қажетін шығарғанда әр сапарда кемінде мың доллар табыс табасың ол деген қыруар ақша екеуі шырпыр болды бізге сорпа сулық жетеді төріміз көріміз жақын өзің амал бол шаршама қажыма десті қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық